Көбұлтты отбасында мереке де көп. Шығыс Қазақстандағы кеніктер жанұясы осыған дәлел. Талай жыл отасып келе жатқан ерлі-зайыптылардың бірі неміс, екіншісі қазақ. Сондықтан бұл жанұяда екі халықтың мерекесі үзбей тойланады. Ал мамыр мейрамын үлкен қуанышпен қарсы алады. Айыртау ауылындағы кеніктер отбасы мамыр мерекесін ерекше ықыласпен қарсы алады. Дастарханнан қазақ пен неміс халқының тағамы үзілмейтін жанұя үшін бірлік күннің маңызы айрықша. Сондықтан бұл күні ас үйдегі қазан оттан түспейді. Қазақтың да ұлттық тағамы үзілмейді, немістің де ұлттық тағамы үзілмейді. Отас қала бері екі ұлттың дәстүрін тең ұстанып, балаларымызға насихаттап келеміз, дейді отағасы. Александр Кеніктің өзі де әке-шешесі де Қазақстанда туып өскен. Қарындасы мен апайы да Қазақтан қыз алып, қыз беріп отырған бір-бір әулет. Қазір қазақ халқымен туыстай болып, біте қайнасып кеткен Александр тіпті құда күтіп табақ тартуды менен үйреніп жүргендер көп деп күледі. Құда, құда, құда келген кездерде бірақ қандай жіліктерді саламын дейді. Сал қой етінен, әсіресе қой етінен жілік салынады. Сал бас пен там жан басы бар, несі бар. Сондай тағамдар менен сұрайды. Мен қалжыңдап айтам, енді ренжіп айтпаймын. Қалжыңдап айтам, мен сен қазақ па, мен қазақ па деп. Өз басымды мысал үшін мен ешкім ренжітіп, сен пәленсің, сен немісің, сен осындайсың, сондайсың деп маған ешкім айтып көрген жоқ. Жары Бақыт Жамал бастапқыда неміс тағамдарын жасай алмай әбігерге түсіп, талайда Александр жалықпай барлығын өзі көрсеткен. Содан бері мына буға піскен тұздықты тоқаш сияқты небір ас түрлерін жиі пісіреді. Бір-біріміздің үйренген нәрсеміз көп. Мен енді көп нәрсені білген жоқпын, ол кісі үйретті, осы кісі үйретті. Тамақтың ана немістіше қалай істеу керек, нетуін. Ылғи мереке енді. Мерекеден енді құдай айырмасын, бола берсін, орыс болайық, қазақ болайық, неміс болайық. Александр қазақтың кең пейілімен қонақжайлығы қаныма әбден сіңген, дейді. Сол себепті болар көші қолаңмен сыйластығы ерекше. Сәлеметсіздер, мен мейрамдарыңызбен ғашық болдым. Айрандай ұйыған кеніктер отбасы айыртаулықтардың бәріне үлгі. 30 бас сиыр сауып шаруасын дөңгелетіп отырғандары былай тұрсын, Александр бүкіл ауылдағы жалғыз темір ұстасы. Қолына келмейтін жоқ шеберге жүгінетіндер көп. Ал өзі осы жұмысымнан ерекше рахат аламын, дейді. Өзі бар ғой, жаным тыныш табады осының ішінде. Жалпы облыста 100-ден астам этнос өкілдері бар. Этномәдени бірлестіктер аса белсенді. Мәселен, биыл Өскемендегі этно орталық мүшелері мамыр мерекесіне орай достық аллеясын жасылдандырды. Мінекей достық аллеясында бірлесіп ағаш егіп жатырмыз. Мен қазақстандықтарды бірлік күнімен құттықтаймын. Еліміз тыныш болсын, татулығымыз жалғаса берсін. Айта кету керек, еліміздегі ең алғашқы достық үйі осы Өскеменде ашылған. Қазір 13 шаңырақ жұмыс істеп тұр. Хилмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстаннан, хабар 24.